Ал Абай облысындағы Долон ауылының тұрғындары 9 миллион теңгеге салынған футбол алаңының сапасына шағымдануда. Жергілікті жұртшылық былтыр қолданысқа берілген нысан сапасыз материалдан салынғанын айтты. Мердігер болса, бәрін талапқа сай жасадық деп сендіріп әлек. Тақырыпты өңірдегі әріптесім Рүстем Қайратұлы жалғайды. Долон ауылындағы халық футбол алаңының салынуын асыға күткендерін айтады. Нысанның құрылысы аяқталып, қолданысқа берілген соң, тұрғындардың қуанышы су сепкендей басылған. Өйткені алғашқы ойындардан кейін алаңның тоз-тозы шыққан. Резиновой крошки нету, должны были постелить резиновую крошку сверху. Газонның үстіне резинке үгіндісін салыну керек еді, бірақ ол жоқ. Балалар жүгіргенде тайып құлай береді. Қоршаулар әлсіз орнатылған, топ тисе құлайын деп тұр. Боялған белгілердің бәрі ашылып түсіп жатыр. Алаңның құрылысы жүріп жатқан кезде бұл жер түгелдей жарықтандырылатын айтылған. Бірақ электр сымдары дұрыс орнатылмаған. Қазір жарық шамдары жанбай тұр. Футбол алаңының жанындағы электр қуатын есептегіш құрал осыған дейін қоршаудың үстінде тұрған. Бірақ тұрғындардың шағымнан кейін оны осылай орнатыпты. Дегенмен ата-аналар электр сымдары ашық шашық тұр. Бұл балаларымызға қауіп төндіреді деп алаңдап отыр. Мы опасаемся за жизнь наших детей. Ашық тұрған сымдар балаларымызға қауіп төндіреді. Электр желілері бүкіл қоршаудың үстінен тартылған. Абайсызда балалардың қолы тиіп кетсе, жазатайым жағдай орын алуы мүмкін. Біз сол үшін алаңдаймыз. Футбол алаңын салуға бюджеттен шамамен 9 миллион теңге жұмсалған. Жергілікті әкімдік өкілдері алғашында ешқандай кемшілік байқалмағанын айтуда. Тұрғындардың шағымнан кейін мердігер ұйымға ескерту бердік дейді. Мен оған хат жаздым, келді. Шүрес хат жаздым, мен айттым. Сіз көру мерзімдік міндеттемеңіз бітірмей тұрып, келісімшарт бойынша жасаңыз көру. Халықтың наразылығы көп дедім. Сіздің салған футбол алаңызға жабындылардың несін сапасына не наразылық білдіреді. Оның кейін жаңағы өзің көрсеткендей қақпасын бекіту керек дедім. Ол мердігер компания бүгін түнде келді, жуық арада нетем дейді енді. Болмаса енді сотқа жүгіну қалды. Мы все работы выполнили согласно сметной документации. Біз барлық жұмысты сметалық құжаттамаға сәйкес орындадық. Тапсырыс беруші бәрін қабылдап алды. Ауылға барғанда қоршаулардың сынып жатқанын көрдік. Есікте істен шыққан дейді. Барлығын кепілдік мерзімі аяқталмай тұрып, тамыздың соңына дейін жасап береміз. Ауыл тұрғындары балалар ойын алаңының сапасына да көңілдері толмайды. Бір жыл бұрын салынған нысанда біраз дүние сынып үлгерген. Тұрғындар бәрін өз күштерімен қайта жаңартқандарын айтып отыр. Рүстем Қайратұлы, Медет Өмірханов, 24 KZ, Абай облысынан.